Қазіргі таңда, яғни 21 ғасырда, қоғамның әлеуметтік өмірінің дамуы, ғылымның барлық салаларын жылдам ақпараттандыру және компьютерлендірумен тығыз байланысты болып отыр. Яғни, қызметтің негізгі өнімі ақпарат, ал адамның іс-әрекеті оны сақтау және оны тарату. Яғни, интернеттің қарқынды дамуы желінің кеңінен қолданудың қиындықтары туындайтын қауіп-қатерлердің де жылдам дамуына әкеліп отыр. Яғни бізде оқушылар күн сайын ақпараттың еркін таралуы және жеке тұлға мен тұтастай қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету арасында тепе-теңдікті сақтау қажеттілігі артып келеді. Яғни ақпараттық қауіпсіздікті қаупі туралы түсінік бізде пайда болады. Желідегі ақпараттық қауіпсіздіктің қатері ол интернет желісінің ақпараттық коммуникация құралдарын қолданып, адамның, қоғамның және мемлекеттің маңызды мүдделеріне зиян келтіруі мүмкін. Ақпараттық қауіпсіздік бұл мемлекеттік ақпараттық ресурстар, сондай-ақ ақпарат саласында жеке адамның құқықтары мен қоғам мүдделерін қорғауының жай-күйін айтамыз. Яғни, ақпараттық қауіпсіздікте техникалық қауіп-қатерлер және де зиянды программалар болады. Солардың біріншісі техникалық қауіп-қатерлер бізде оқушылар зиянды программалар, ботнет және DOS шабуыл деп аталатын техникалық қауіптің түрлері бар. Ал зиянды программалардың бізде вирус, корт және трояндық программалар деп аталатын зиянды программалар болады. Әлеуметтік қауіп-қатерлер. Яғни қауіп-қатердің бұл түрі ақпараттық және психологиялық шабуылдар нәтижесінде заңсыз ақпаратқа қол жеткізуді білдіреді. Яғни әлеуметтік қауіптер мен стандартты кибершабуылдың басты айырмашылығы бұл жағдайда шабуыл жасаса объект ретінде машина емес, оның пайдаланушысы таңдалады. Яғни сондықтан әлеуметтік инженерлердің барлық әдістері мен техникалары адам факторларының әлсіз жақтарын қолдануға негізделген. Кибербуллинг. Кибербуллинг деген не? Кибербуллинг бұл компьютерлерді, ұялы телефондарды және смартфондарды немесе кез келген басқа да технологияларды өзге адамның жанын ауырту немесе оны ұялту мақсатында әлденеше рет қолдануды айтады. Енді кибербуллинг дегеніміз бұл желі қолданушына зәбір көрсету, агрессия, қорқыту мазмұндағы хабарламаларды жіберуді айтамыз. Претекстинг деп аталатын ұғым қолданылады. Ол дегеніміз алдын ала жасалған сценарий бойынша жасалған әрекетті айтамыз. Фишинг дегеніміз не? Фишинг дегеніміз құпия ақпаратты алаяқтық жолмен алуға бағытталған әдісті айтамыз. Интеллектуалды жекеменшік бұл адам ақылымен жасалған өнертабысы, яғни кітап, сурет, бейнематериал, музыкалар, тағы басқалар. Ал авторлық құқық дегеніміз ғылым, өнер, әдебиет саласындағы туындыларға деген интеллектуалдық жекеменшік құқықты айтамыз.